Сербиялық теннисші Новак Джокович Лондонда өтіп жатқан халықаралық турнирде осымен екінші рет жеңіске жетіп отыр. Екінші айналымда қарсылас шыдатпаған спортшы Б тобында аргентиналық Дел Потраны 6-3, 3-6 және 6-3 есебімен ойсырата ұтты. Аса тартысты әрі қызықты кездесу 1 сағат 54 минутқа созылды. Осы уақытта Джокович түрлі әдістерді қолданып, қарсыласын сан соқтырып кетті. Енді Дел Потра швейцариялық Роджер Федерермен екінші орынға таласатын болады.